Жоқпал індет жан жағымызды қоғадай жапырып жатқанда қауіптің қақ ортасында өмірін қатерге тіккен кәсіби мамандар бар. Дертке дауа іздеген дәрігерлердің жанкештілігін ешкім жоққа шығара алмайды. Олар беймәлім жаумен жанаямай күресті. Мамандығына адалдығы, елдің амандығы, ақжелеңді жандардың жігерін жанып рухын көтере түсті. Рух шағындағы науқасқа үміт сыйлап, үй көрместен қызмет еткен қаһармандармен арна тілшілері жүздесіп қайтқан еді. Денсаулық сақшыларының ауруханадағы арпалысқа толы күндері туралы келесі сюжетте. Өңірде мыңнан аса дәрігер қатерлі вирусқа қарсы күреске жұмылдырылды. Олар күн сайын бастарын қатерге тігуде. Бірнеше айдан бері жақындарынан жырақта жүрген ақ халаттылардың ауруханадағы жұмысын волонтер Серік Мұқашев ұялы телефонына түсіріп бізге жіберді. Алдыңғы шепте жүргендердің қатарында Әділбек Нұрымбетов те бар. Наурыз айынан бері инфекциялық аурухана Әділбектің баспанасына айналған. Бастапқыда ауыр әрі ауа өткізбейтін қорғаныш киімдері ыңғайсыздық тудырса, қазір оған да үйренген. Барынша сақ болуға тырысса да ауру мен күресе жүріп, инфекционистің өзі де індет жұқтырып алған. Бір айға жоғы емделіп, толықтай оңалмаса да, кейін қайта сапқа қосылған. Тіпті 4 айдан бері отбасында көрмепті. Жақында дүниеге келген нәрестесімен де жүздесу әлі бұйырмады. Алайда дәрігер бұл қиындықтардың барлығы уақытша екеніне сенеді. Ауруының соншалықты қауіпті екен, соншалықты күрделі екен түсініп, бізден өздері айтпағанмен көздерінен оқуға болады, тек қана көмектесіңізші деген көмек, бізден көмек күтіп келген оқуға болады. Сол себепті енді оны көру және оның көріп соны көретіра нашарлап атқаны ке, соны көру енді оңай емес. Сол үшін барынша тырысып атырмыз, барынша көмектесуге. Әр жазылып шыққан, біз ауруханадан шығарған ауру біз үшін әрбір жеңіс болып жатыр, үлкен қуаныш. Енді өзіміз жазылып шыққандай, өзіміздің әке шешеміз, ата анамыз жазылып шыққандай қуанып, алғысын естігенде бір өзінше күш алып отырмыз. Бүгінде инфекциялық ауруханада маман тапшылығы байқалады. Сондықтан мұнда аудандардан дәрігерлер көмекке келуде. Жаңақала ауданынан екінші рет келген Жарқын Тілешев жансақтау бөлімінде жұмыс істеуде. Бөлімде қазір 9 науқас бар. Оның үшеуі жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Реаниматолог 24 сағат бойы ауруларды бақылауда ұстайды. Ауру 1 минут қараусыз қалмайды ғой бізде. Реанимация болғасын. Сол үшін де кейбіреулер уже осы жерден рахметін айтып, кәдімгі көздеріне жас алып, үлкен кісілер, біздер қуанып қаламыз олар шыққанда. Айтып жеткізе алмайсыз, бұл өзіміздің еңбегіміздің жемісі ғой бір жағынан. Бүкіл жаңғыз менікемес, осындағы күндіз түні андай біздің киімдерімізді көрсең, сондай киіммен мына күннің ыстылығына қарамай 3 сағат, 4 сағаттан іште жүрген қыздарымыздың бәрінің еңбегі былай қарағанда, ананың ішінде жүріп, ауруларды 1 минутқа қалдырмай, бүкіл астын, бүкіл аурудың жағдайын жасап, аударып, тамағын беріп, кислородтарын қасықпен ішкізіп, шприцпен су беріп жатқан біздің мейірбикелерге көп алғысымызды айтамыз. Кіші қызметкерлерге де бәріне астарын жуып тазалап жатқанға. Біздің ертең енді ауданға барамыз. Білмеген нәрсемізді үйрендік, үйретіп жатырды. Сын сағатында салы суға кетпей, керісінше қиындыққа қасқая қарсы тұрған мамандардың еңбегі өлшеусіз. Олардың жанкештілігіне науқастардың туыстары да куә болуда. Антына адал медицина қызметкерлеріне тұрғындардың алғысы шексіз. Вылечили нормально. Инфекциялық ауруханадағы әр қызметкердің еңбегі орасан. Күзетшіден бастап әкелген азық-түліктерімізді жеткізуші қызметкерлер, дәрігерлер, кіші қызметкерлер барлығы да аянбай еңбек етуде. Туысым өте ауыр халде түскен еді. 12 күн өткеннен кейін беті бері қарады. Дәрігерлер қолдарынан келгеннің бәрін жасап аман алып қалды. Қазір жағдайы едәуір жақсарды. Ақ халатты абзал жандарға айтар алғысым шексіз. Вирустың таралуын шектеу мен науқастардың сауығып кетуі үшін үй бетін көрмей еңбек етіп жүрген жандарға жайық жұртының құрметі ерекше. Ал ақ халаттылар тұрғындардан қауіпсіздік шараларын сақтауды сұрайды. Өз-өзін оқшаулау дәрігерлерге көрсетілген көмек болып саналады. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.